Бүгін жаңа бірдеңе үйрендіңдер ме өзі? По, сен енді сабақ бермей-ақ қой. Өлекшін қол аяғын ауыртып алды. Иә, масқара болды. Қолынан түк келмейді екен. Жұртқа күлкі болды. Шифуда ойланбайды екен. Үгібайдың ізбасары болды дей ме? Бізді естіп қойған сияқты. Жоқ, мен ештеңе естігем жоқ. Ол сен ақымақ деді. Кешіріңіз мен, Угвей. Зәремді алдыңыз ғой. Бірінші сабағың қалай өтті? Масқара болдым. Естідім. Кім айтты? Өлекшін бе? Мешін, Тырна, Дәуіт, Пиң мырза, сыйлықтар дүкеніндегі Чоун ханым, әлгі үйректер, сосын Өлекшін де айтты. Олай болса, менің осымен доғаратынымды да естіген шығарсыз. Сабақ беруде ме, әлде күлкі болуда ма? Екеуін де. Менің қандай оймен тағайындап жүрсіз? Қолыңнан келмейтінін біліп ем. Не? Сонда не? Бәрін әдейі істедіңіз бе? Егер өскің келсе, биік белестерді бағындыруға ұмтыла білу керек. Шүкір, ұстаз, өзіме осы өмірім ұнайды. Сен әлі өзіңнің кім екеніңді білмейсің. Неге білмеймін? Мен айдаһар жауынгермін. Ал айдаһар жауынгер деген не мағынаны білдіреді? Ол әлгі не ғой, ары бері жүру, анда-санда аяқ қолды сермеу, аңғарды қорғау, сондай сияқты ғой. Аяқ қолыңды сермеу дейсің бе? Сонда Угвей ұстаз сенің осы қасиетіңе тәнті болып бет. Ата-бабаларымыз сенің ары-бері сандалып, аяқ қолыңды сермеп қояндармен жасырынбақ ойнайсың деп бойыңа ерекше күш тартқан болды ғой. Солай шығар? Жоқ. Угвей сенің бойыңнан ұлылықты көрді. Менің қарсылығыма қарамады. Әзірге өзің жайлы көп ештеңе білмейсің. Көп ұзамай сен ерекше күш иесі атанасың. Ондай күшті тіпті елестету мүмкін емес. Вау! Бұл не өзі? Міне, ци деген осы. Вау! Ци деген не? Күллі тіршілік иелеріне тән энергия. Сонда қалай? Егер мен тәлімгер тансам, жаңағыдай сиқыр жасай алам ба? Жоқ. Егер сен сабақ беретін болсаң, мен осындай керемет сиқыр жасайтын болам. Ай! Циді игеру үшін өз-өзіңді ұстай білу керек. Угвей 30 жыл үңгірде жалғыз отырып, өзіне бір ғана сұрақ қойды. Мен кіммін? Мен кіммін? Ал сен болсаң, әр минут сайын сөзімді біле бересің. Ой, сонда мен 30 жыл бойы үңгірде отыруым керек пе не? Кім біледі, алдымен сабақ беріп үйрен. Немене? Мен ешқашан сіз сияқты бола алмаймын. Жоқ, мен сияқты болудың керегі жоқ. Сен өмірден өз орныңды таба біл. Өз орныңды тап дей ме? Түк түсінсем бұйырмасын. Сөзіңнің төртін түсінбедім. Шамасы келесі Угвей сіз боласыз ау. О, ғафу өтінемін, Угвей ұстаз. Мен жай ғана... Жа, мен кеттім. Мазаңызды алмайын.